Бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Айша. Че там, қалайсыңдар? Ема мен мынандай түрмен күттіңдер ма? В общем, достар, бүгінгі видеода мен Дейлинға пранк істейтін боламын. Яғни дейтін достар, мен деген кәдімгі миллионердің киімін киіп алдым. Бағана қалаға барып келдім да, үстіме өңшең Гуччи Гуччи киімдер сатып алдым, достар. Қымбат ақшаға түсті, достар, қараңдар. И в общем, менде ана жерде YouTube хаус тұр, достар. Қазір YouTube хауста Дейлин ғана, достар. И мен қазір Дейлинге барамын да, пранк істейтін боламын. Соған істеген пранктарына ответка беретін боламын, достар. Бұл видеоны сендер мүмкін Дейлиннің арнасынан көрген шығарсыңдар. Себебі деген Дейлин бұндай моментті видеоға явно түсіріп алатын шығар, достар. Так что күтіңдер. И так, мен деген канал ананың үйіне қарай барайын, достар. Айтпақшы, рахмет сендерге 50 мыңға жеткізгендеріңе, достар. Иә, короче, так, мен Дейлинге барайын да, опа деп түсейін да, достар. Мен деген, в общем, қазір бар ғой, менде мынандай бір машина бар да, Роллс Ройс. Давайте, достар, осымен бірге былай қатайып барайыншы Дейлинге, достар. Мына кетіріп тастайын да. Так, кеттім, достар, қатайып барайын да. Роллс Ройс анау, базар жоқ, мынау қайсы басып келатыр бұл Роллс Ройс. Е, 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 біздің үйдің алдынан бұрылма, не де болса. Ош, ағайыннан енді дұрыс көрінбейді. Үстіне Гуччи киіп алған. Базар жоқ. Қайсы сен, ол жынды ма? Так. Ей, кімсің? Салам алейкум, че там, қалайсың? Уағалейкум. Кімсің, е, шықпа. Так, кім бөлмесі мынау? Не аласың, шықпа. Керек. Менің бөлмем. Сенің бөлмең ба? Так, мына бөлме негізі Не осы бар? үйде, осы үйді де сатып аламын ау деймін мен, білмедім ғой. Е, сатылмайды бұл үй. Не, ладно, көре жатармыз. Кімсіз өз? Я, мен айтпақ, таныстырмаппын өзім. Менің есімім деген Ричман болады. В общем деген, осы Майнкрафтта ең бай адам боламын мен. Е, жарайды, шығыңызшы үйден. Киімімнен көріп тұрған шығарсың, сенікіндей арзан емес маған, кәдімгі Гуччи, Ролекс. Е, мен шықшы, давай. Так, я, айтпақшы, а есімің кім? Алтын тыстағы. Көріп тұрмын, тісіңе алтын тыстағы болыпсың. Есімің кім сенің? Не қыласың? Дейлин менің есімім. Так, Дейлин, саған бір просьба бар да негізі. Айта бер. Менің мына Роллс Ройсым ше, бір парковать етіп берсін. Анау мэрдің үйі бар ғой, бос, баяғы, сол ішіне айдап апаршы, ақшаны төлеймін мен, таза оймен демалайын. Соғып алмай, сенен қымбат тұрады. Қанша төлейсің сонда бұған? Апарғанға ма? Жарайды. Давай, соғып алмай, сырып алмай апарсай. Так. Йо, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Дейлин. Қалайсыңдар? Мынау че за миллионер машина қойып берші деп қояды ғой. Так. Ема, достар, ана деген айдап бара жатыр. Так, жүре бермей, үйіме бара берейін мен. Төлемеймін ғой, ладно. Е, абайлап айда, мына үй, мына үй, мына үй, міне. Қойдық қой енді, міне, қасына. Ол кірді, міне, в общем, менің үйім мынау. В общем, міне, Не осындай. дейсің? Мына изумрудный ма? Иә, осы ғой менің үйім. Енді ішіне шыға сен, сендерге болмайды Базар кіруге. жоқ екен машинасы. Осындай үй жалпы. Че там, қайдасың өзің, қай жаққа кетіп қалдың сен? Так, Дейлин, әкеп қойдың ба машинаны? Қойдым. Болды ма? Иә, Иә, мықты, иә. мықты. Ладно, мә саған осы қойған үшін, міне, бір жететін шығар осы, иә, или аздық қылып жатсың ба әлде? Неше мынау? Мықты букет, букет. Нормально, по идее. Бір где то бір 200 доллардай ма бар ана ішінде, или даже 200 мың доллар ма, білмеймін енді. Базар жоқ ол. Ана жерден мына жерге әкеліп берген. Сен бүйтші, Дейлин. Тағы көмек керек емес па енді? Көмек керек емес пе болғанда, керек қой сол. В общем, енді мен водителім болса, сен менің оң қолым болып деген, айтқанымды істеп, қасымда жүресің ғой, типа просто так водитель болып тасып жүресің, күн сайын осынша ақша алып тұрасың, нормально емес па? Енді сол қазір жұмыс керек Дейлин, емес. енді, в общем, енді жұмысқа кіргің келе ма, нақтысын айтсайшы. Жоқ, керек емес. Керек емес па? Ладно тогда. Так, Мынау негізі говно ғой, мына кузница. Бұзылып кеткен жалпы, жақында жөндеу керек мұнда. Бұл кімдікі бұл? Біздікі ғой. Кім ол біздікі деген? Біздің жігіттермен бұзып қойған. Е! Алло, мынау бас істемей ма? Сен қайда кеттің, е? Басың істемей. Сен арырақ қаш, арырақ қашшы, бауырым. Барма, мал. Так. Сындырайын мынаның бәрін. Жай ма сенікі? Ау? Сындырма, жындысың ба? Не үшін? Е, мал сындырма дедім мен саған, жағындайға. Ош! Е? Кімсің сен? Е, сындырма дедім мен саған. Е, маған бәрібір. Ақыры ауылды сатып алмай ертең. Сындырам, кері саған ютуб хаустарыңды сатып аламын сендердің. Саған. Хрен тебе, сатпаймыз біз саған. Сатпаймыз, ауылдың мэрі сенсің ба не? Сен де емессің, так что басты қатырма. Мен мэрді сатып алған шығармын уже, мэрдің үйін. Не айтып тұрсың? Енді мэрдің үйін сатып алсаң, мэр болдың деген емес. Документтер үйдің бізде. Так что пошел, шық қой. Мә, документ па саған керегі? Е, сындыр, давай кет, давай. Бол. Не, документ оқысайсың сен, бал. Жоқ, оқымаймын мен, бол. Е, қойшы, шаршадым мен үйді сындырып. Строительді шақырайын, сындырып тастасын өздері. Так. Мал, болды. По идее ше, негізінен огородты ауыстырып тастау керек секілді. Ана ютуб хаусы деген бар ғой. Тоздырып бір магазин салдырамын ау деймін, ютуб хаусы. Е, пошел, оның документі бізде. Ауылдың документі менде. Ауылдікі мына ауылдың шетінде, так что басты қатырма. Е, мақұл, ютуб хаустарыңа тиіспесем, тиіспей ақ қояйын, бірақ айтпақшы, ауылдағы жителдер қайда? Е, оның бәрін деген кетіріп тастадым ғой. Ауыл сатып алдым ғой мен. Сен басың істемей ма, қатайма? Қатайма деген несі? Менің ауылым, сен ауылдан қуып жіберем, сендердің документтерің бәрі менің үйімде сақталып тұр, түсіндің ба? Қуа алмайсың. Сендердің документтерің. Қусай. Болды, қуам, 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 күт, күт, күт. Ана ютуб хауста тұратын ба, мына ауылдағы жителдің бәрі документі менің үйімде, так что сөйлей берме, документін жырып тастасам өмір сүре алмай қаласың сен. Үш е, балам, көреміз кім өмір сүре алмай қалады. Ой, бас істемей ма, достар? Көрсетемін бұған. Ақшам бар, қатаяды ғой, ә? Давай, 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 көреміз қазір. Бәрі житель қалыпты. Анан қараңдар, ана тұр ғой. Так, турист, анау тісе, тісе өлтіріп тасташы түсіндің бе? Мен саған ақша сол үшін. Ема, достар, Маған анау жүр ғой, сенге тоқта. ақша керек. Не қылмай тұр ғой? Тоқташы, достар, пока бұл деген огород істей берсін. Мен болсам болар. Үйін тексеріп тұрайыншы. Есігін ашып кетті как раз. Я не понял. Өу, Ештеңе. сен не ажалыңнан алдын өлгің келді ма? Өлтіруге енді ештеңе өлтіре алмайсың. Пошел. Е, Е, мал. жынға тиме, түсіндің ба? Таяқ жейсің қазір. Пошел ты. Сен қалай ауыз сөйлейсің сен, бала, е? Таяқ жейсің қазір, е, жыныма тиме, түсіндің ба? Кім мынау ма өзінше сеніп тұрған адамың? Е, тиіспе оған, не ақшаны қайтарып беремін. Жат. Көресің. Давай, короче. Түсіндің бе? Көресің. Ұйықтайыншы мен, Мына ема, шаршап. мал. Ұйықтайыншы мен, шаршап. Достар, бұл болмайды мынандай. Бұл Ах. ұйықтайын деп жатырмын. Так, достар, қаштық, қаштық, қаштық. Ақша қалтамда кәдімгі іздейтін шығар енді. Так, ақшаны бірдеңе бір жерге тығу керек маған. Ақшамды көрейін. Е? Ақшам кәні менің? Қайсысы ол? Тупой қайсысы деймін ақшамды ұрлаған. Тауып аламын мен оны қазір. Өлтіремін тура, бағанағы Дейлин ау деймін соны істегенше. Көрсетсем мен ол Дейлинға қазір. Так, достар. Ема, достар, қараңдар, а, ойнатып қойып жатырмын. Дейлин деген шындық ойлап қапты деген кәдімгідей. Мен ақшамды тонап жүр ғой, достар. Ё-моё, оңбаған. Ана жақтағы ақшаның бәрі өтірік ақша ғой, достар. Так, қазір мен Дейлинға до конца пранк істейтін боламын, достар. Так, қарап тұрыңдар. Е, қайсысы ол? Дейлин ба ана ақшаны? Ой, достар, анау келатыр. Е, Так, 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 так. берге бере Дейлинді. Қаяққа кетті оны? Қайда там? Аяқ киімдердің ішіне салып жіберейін, ашардың бөлмесінде. Қайда анау? Я таппады, бұл жерде мен оны таппайды. Ей! Е, жұмыссың ба, маған үйде? Не анау үстіңе киіп алған? Тупо мен де жұмыстан келатырмын. Өтірігін соқпа. СОшниктер бұндай кимейді. Сен ғой, ә, менің үйімді ұрлап жүрген. Не жындысың ба, дым ұрлап? Менің үйімді тонаған сен ғой деймін. Ой, жындысың ба, не айтып тұрсың? Е. Мен Ана жерде ақшалармен и только именно сенің документің жоқ. Қалғанның бәрінің документ тұр. Қайда? Документ сен мана көздің басында өзің бердің ғой маған, менікін. Міне, Ол қара. менің өзімнің документім ол. Менің президент екенін дәлелдейтін. Е, жындысың ба, міне қара, қалтамда да жоқ, міне киімін шешіп берейін. Жынды ма, жұмыстан келатырмын мен. Міне қолымда, міне СТО, міне ключик бар мынандай. Сен бала, кімді ақымақ қылып тұрсың сен? Ешкімді ақымақ қылып тұрған жоқпын мен. Қазір полицияға звондаймын, жындысың ба Е. өзі? Е, Тузигің дым істемейді, мен Тузикке ақша беріп үйретіп қойдым. Құрадым мен, мен соған. Фас Сен тузик. маған бәрібір. Ө, мынау. Е, сен мал. Тұр, давай, тұр, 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 тұр. Айырасың сен оны қазір бар ғой, қазір күт. Тұр осы жерде бар Тұр, ғой. тұр, тұра ғой, тұра ғой. Ей, сен жыныма тиме өзіңе. Көрсетемін мен саған, Чит-код алып көрсетемін. алып, не, ютубер болып алып, деген ютубер алып, чит-код бере берсе болды, не. Әркім Тұра, кешу деген сөз ба? Ауру, аяғым тісе болды ғой. Қора Тузиге. Е, мә, мә, е, е, дәу екен тона, е. Жат. Ема, достар, анау деген Дейлинің отморозге. Ё-моё, әрең шыдадым ғой, ема, Тузик дәу тастап, бір бәле қылып тастады. Қой, о, айтайын мен деген. Так, звондап жатқан айтайын, так. Алло. Алло, что там, Дейлин, қалайсың? Что там, башок? Е, не болды, ютуб қоста не жаңалық? Кешке баратын шығар Нұрлан Бір миллионер жынды беріп, жарып, үйге кіріп алып, ауылда жарып, көзін саған сындырып тастап. Гуччи киіп алған ба үстіне? Гуччи киіп алған сен сияқты мал екен әйтеуір, голубой. Мал көптің қыз. Мен ғой. Өттім сен екен. Лох, не болды сонша жылап? Тузик дәу тастап, жылап. Ауылға барайын десем қорқып тұрмын, мен қолымда автоматты атып тастай ма деп. Қалаға кетіп бара жатырмын. Қой, келмен. Дәл солай ғой. Дәл солай кетіп қал, Болды, келме. бар, бармаймын. Мал жылау, ренжіп Келмесең, қалды. келме. Давай, ей, короче. Тупой, достар, ренжіп қалды мынау жылау. Қыз сияқты, достар. Так, достар, сендермен болған мен Айша, достар. Бүгінгі видеоны көргендеріңе рахмет, достар. В общем деген осылай кішігірім пранк істеді Дейлинға миллионер болып. Так что видеоны көргендеріңе рахмет, достар. 50 000 подписчикке алғысымды айтамын. И сау болыңдар.